Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Абай қаласында жыл соңына дейін сүрілуі тиіс бұзылған үйлер әлі де бар. Қаңғыбастар мен мас күйінділер жиналатын орынға айналған. Тұруға жарамсыз ғимараттар тұрғындарды алаңдатып отыр. А прошлый год сказали, этот год будут снимать. И опять отложили. Қарағандылықтар елбасына хат жолдады. Көктемгі тасқыннан зардап шеккен отбасылар ауыр күндері қол ұшын созған үшін мемлекет басшысына алғыс білдірді. Қарағандының ең әдемі қызы анықталды. Қарағанды аруы 2015 сайысының тәжі іріктеу кезеңінен озып шыққан 22 қатысушысының қайсына бұйырды. Абай қаласының тұрғындарынан маза кетті. Мұнда жоспарлы 3 жыл ішінде сүрілуге тиісті үйлер қаражаттың жетіспеушілігінен әлі күнге дейін бұзылмаған. Ал қаңырап бос тұрған ғимараттар бүгінгі таңда қаңғыбастардың тұрақты мекеніне айналған. Сол себепті жергілікті тұрғындар болса, атқарылуы тиіс жұмыс аяқсыз қалама деп уайымдауда. Абай қаласындағы бұзылған үйлердің тағдыры әлде қашан шешіліп қойған, бірақ оған қаржы мәселесі қол байлау болып тұр. 2013 жылы қажетті қаржы қаралып, бұзу жұмыстарына 204 миллион теңге бөлінген болатын. Ол азда 2014 жылы бұл шара 4 миллиард теңгеге жуық қаржымен толыққан. Биыл аймақтарды дамыту бағдарламасы бойынша 10-нан астамы бұзылып, қалғаны келесі жылға қалдырылыпты. Өзі әрбір өткен адамдардан қорқынышты ғой. Шынында. Өз құлақ кетеме деп бізде қалып тұрмыз, бәрін бұзып шығарған тіпті жақсы болады. Бәрін тіпті бұл шығарып тұрса, бізге де жақсы болады. Абай тыныш болар еді, алқаштан аман болар еді. Бізге балаларымыз бар мектептен. Түстен кейін оқиды, қараңғы түскенде қайтады, біз алдынан шығамыз. Бұл үйлердің іштерінде не сияқты алқаштар, піштер, арақкештер жатады. Біз өзіміз шыққанда былай қарай қорқамыз жолға қарай. Да, вот я не знаю, вот сейчас трассу сделали, да, вот теплотрассу, да? А как ее будут разбирать, я не знаю. Ну вот, опять эта трасса будет, и потом мы замерзнем, понимаете, замерзнем. Если, ну как, упадет же это на нее. Хорошо, хоть там все убрали. Там вообще было страшно ходить. Алмана қоқыс үйінділері осыдан бір апта бұрын бұзылған үйден қалған қалдық. Десекте бұл қала бойынша бұзылуға тиісті соңғы үй емес. Қала әкімдігінің қызметкерлерінің айтуынша, Абай қаласында сүрілуге тиісті мұндай ғимараттың әлі алтауы бар. Тұрғындардың біразы мұндай үйлерді балалар ойын алаңына айналдырды деп уайымдаса, енді біразы қаланың сұрқын алып тұр деп қынжылыс білдіруде. Біріншіден қаланың да сиқын бұзып тұр. Екіншіден ішінде қоқыр-соқыр ішкіш-кісілер жиналады. Ну, сонымен қарсы емеспін. Тазалыққа да жақсы. Ана жерде бұзылды, қандай тамаша көрініп тұр қазір. Мен қарсы емеспін. Дети лазят, ноги ломают, прыгают. Если убрать, это очень приятно будет. Он вот с этой упал пацан, ногу поломал. Кому это надо? А прошлый год сказали, этот год будут снимать. И опять отложили. Ал қала әкімдігі бұл жағдайды бюджетте бөлінген қаражаттың жетіспеушілігімен байланыстыруда. Олардың айтуынша, мемлекеттік бюджеттен бөлінген тиісті қаражат үйлерді сырып тастауға толықтай жетпеген. Сондықтан жоспарлы 3 жыл ішінде бітпеген жұмыс енді тағы бір жылға қалып отыр. Бұзылуға тиісті үйлердің жалпы саны 56. Олардың 50-і бұзылды. Ал қалған 6 үйдің сүрілуіне бюджеттік өтініш берілді. Егерде ол мақұлданса, онда 2016 жылы бұл үйлер толықтай бұзылады. Ал мақұлданбаса 2017 жылы бюджетке өтінішті қайталап береміз. Осыдан 3 жыл бұрын Абай қаласында бұзылуға тиісті үйлердің саны 50-ден асып жығылатын. Бүгінгі таңда жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде қазір олардың саны бар болғаны 6-ау. Десек те тұрғындар бұған алаңдаулы, себебі мектептен кеш қайтатын балаларымыз үшін алаңды қорқамыз дейді. Және жұмыстан кеш қайтатын тұрғындардың өзі мына қаңғыбастардың мекеніне айналған үйлер қашан сырылатыны белгісіз деп уайымдайды. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында өндіріс саласы 8%-ға өскен. Бүгінде алтын, күміс, мыс металдарын көбірек өндіру жолға қойылған. Мамандардың айтуынша, әлемдік дағдарыс тау-кен саласына да әсер етуде. Кейінгі 10 айда шетелге экспортталатын металдардың мөлшері төмендеген. Бұл мәселелер облыс әкімшілігіндегі жиында көтерілді. Дүниежүзіндегі экономикалық шиеленістен еліміздің тау-кен өндірісінің өнімдері жылдағыдан 50%-ға түсіп кеткен. Атап айтқанда мұнай, мыс және мыс өнімдерін экспортқа шығару мөлшері 38%-ға азайған.
Бүгінгі таңда облыс экономикасына 275 миллиард теңге салынған шағын несие берудің азаюы инвестиция көлеміне де әсер етуде. Шенеуніктердің пікірінше, ауыл шаруашылығында мүйізді ірі қараның саны артып келеді. Шаруа қожалықтары мал өсіруді, тың жобаларды қарастыруды. Алдағы уақытта 7 кәсіпорын ауыл шаруашылығы тауарларын өңдеумен айналыспақ. Жыл соңына дейін облыс экономикасы 1,8%-ға дейін өседі деп жоспарланған. Өндіріс, ауыл шаруашылығы, басқа да салалар осы қарқынмен артуы тиіс. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың айтуынша, кәсіпорындардың өркендеуі аймақтың дамуына жақсы әсер береді. Алайда келесі жылы бұдан да қиын кезеңдер болуы мүмкін. Сондықтан өндіріс басшылары кез келген қиындықтардан шығуға қалыптасу тиіс. Оған қоса әкімнің орынбасары сала басшыларын жылу маусымын қалыпты деңгейде өткізуге міндеттеді. Ешкімді жазалайын деп жатқан жоқпыз, бірақ бар мәселені дер уақытында шешуге тиістіміз. Ол барлық шенеуніктердің күнделікті қызметтік жұмысы. Асылбек Дүйсебаев қала және аудан әкімдеріне әлеуметтік тауарлардың бағасын көтермеуін талап етті. Сонымен қатар сала басшыларына ағымдағы жылы жоспарланған барлық істердің өз уақытында атқарылуын тапсырды. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Абай ауданына іссапармен барды. Асылбек Дүйсебаев мұнда жылына 5 миллион тонна көмір өндіретін Восточная кәсіпорынның жұмысымен танысты. Ауыл шаруашылығы төмендеп кеткен ауданда бірнеше өндіріс жабылғалы елуге тарта адам еңбектен қағылған. Асылбек Дүйсебаев жұмыссыздық көрсеткішінің артуын сынға алды. Восточная орталық кен байыту фабрикасы ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына қарасты. Жылына 5 миллион тонна көмір байытуға қауқарлы. Тек Қазақстанның емес, Украина, Ресей, Қытай нарығында да өнімі кеңінен саудаға түседі. 102,1, но снижение темпа на 3,4%, 96,6. И по итогам года у нас будет выполнено еще 103,6 и 101 будет. Уже по 10 месяцев. А эти темпи? Темп плюсов здесь нет, вон тоже сейчас погода уже догонит. У него отставание. Это Тимиртауского, да? Да, Ютру. Ал Волынка жауапкершілікке серіктестігі шұжық шығаратын елімізге аты таныс мекеме. Өткен жылы жол картасы 20-20 бағдарламасы арқылы үкіметтен қолдау тапқан. Сол арқылы жылыту құбырларын, электр жүйелерін жөнге келтіріпті. Вот эти сверхнормативные потери, чтобы их снизить, это нужна замена тепловых сетей. Дополнительная тепловая изоляция, вот для этого нужно 300 миллионов, чтобы эти сверхнормативные сократить. Арнайы киімді қажет ететін қызметкерлерге жұмыс костюмдерін шығаратын кәсіпорында осы Абай ауданында. Сатушыларға алжапқыш, медбикелерге аққалат, күзетшілерге шалбары мен костюм тігіледі мұнда. Сейчас вот спальные мешки делаем. Нас тут подрядик, к сожалению. Кездесуден соң шенділер Абай ауданының 9 айғы экономикасымен танысты. Мұны қалаларды дамыту үшін үкіметтен 287 миллион теңге бөлініпті. Кәсіпорындар әлемдік дағдарысты сылтауратып, аймақта 47 адамды жұмыстан қысқартқанын Асылбек Дүйсебаев сынға алды. Сонымен қатар Абай ауданының ауыл шаруашылығы да оңбай тұр. Ірі қара саны кеми бастапты. Ал шағын кәсіпкерлікті дамытайын десе де инвестиция 65%-ға төмендеп кеткен. 287 миллион теңге бөлінді, үш жоба құпталды. Вольный көшесінде жарық шамдар орнатылған. Аулаларды абаттандыру жұмыстары жүргізіліп, 50 тұрғын үйдің жылу құбырлары жөнделіпті. Абай ауданында жақын арада жабық бассейн ғимараты пайда болмақ. Бір мезетте 48 адам дене шынықтырып жүзумен айналыса алады дейді. Құрылыс жұмыстарын 2016 жылы аяқтау жоспарланып отыр. Нәсіп етсе 40-қа жуық тұрғын еңбекпен қамтылатын болады. Гүлен Емірханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда жолаушылар тасымалдайтын МАН маркалы қоғамдық көліктің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Алдын ала белгілі болғандай көлікті жүргізуші 23 жасар азамат көктайғақтың кесірінен рөлге ие бола алмай қалған. Қазір ол түрлі жарақат алып аурухана төсегіне таңылды. Ал 4 жолаушыға медициналық көмек көрсетілді. Жол көлік оқиғасы Майқұдықта болған. Карл Маркс көшесі бойымен өтіп бара жатқан 43-ші маршрут Восток 2 шағын ауданы маңайындағы жыраға түсіп кеткен. Сол кезде автобус салонында 11 жолаушы болған. Олардың барлығы медициналық тексерістен өткізілді. Жүргізушіге және 4 жолаушыға медициналық көмек көрсетілген.
қазіргі уақытта оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тағы бір оқыс оқиға өткен сенбіде Сәтбаев қаласындағы Горняк саяжай бірлестігінде өрт шықты. Тілсіз жаудың кесірінен мұндағы 12 шаршы метр үй өртеніп кеткен. Оқиға орнында белгісіз адамның мәйіті табылған, әзірге қайтыс болған адам жайында мәліметтер іздестірілуде. Төтенше жағдай қызметкерлері үйдің ағаштан жасалған терезесі, есігі, едені мен үйдегі басқа да заттар жанғандығын айтады. Әзірге өрттің неден шыққаны белгісіз. Өрт сөндіруге Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің авариялық құтқару және өрт сөндіру қызметінен 11 адам менен 3 бірлік техника жұмылдырылды. Көктемгі тасқыннан зардап шеккен тұрғындар су жаңа баспаналарына қоныстанғалы 2 ай болды. Көңілдері орнына түскен ауыл жұртшылығы елбасына алғыстарын кітапқа тізіп жолдады. Қиын қыстау кезінде бас сауғалауға жатақхана беріп, азық-түліктен де тарықтырмаған барша отандастарының бірлігі Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев сіздің арқаңыз делінген хатта. Тоқтаусыз хат, алғысқа толы тілек. Елбасына қарағандылық тұрғындар шексіз ризашылығын кітапқа түсіріп жіберуді жөн көрген. Алтай бұрын ешкімнің ойына да түсіне де кірмеген апаттан бар жиғанынан айрылған халық айналасы 3 айда естерін жиғанына сенер-сенбес күйде. Отандастарының бірлігі елбасымыздың арқасында делінген хатта. Мемлекет басшысының тікелей қадағалауының нәтижесінде 3 айда баспаналы да болдық депті. Шаңырағының төрт қабырғасы құлап, төбесі ортасына түскен Хасеновтар әулеті қазір жаңа үйін таныстырып әлек. Бұрынғысынан 2 есе артық дейді. Жылыту құбырлары да іште, жуынатын бөлмесі де ыңғайлы екен. Әсіресе балаларына да бір бөлме қарастырылған. 2 ай бұрын қоныстанған отбасы сапасына да көңілі толып отыр. Жаңа үй дейді ғой, новый есть, новый дейді. Что, жақсы, көңілгеміз бәрі, бәріне рахмет. Елбасымызға бірінші. Оған облыстағы мінекей қандай әкімшіліктер барлығы, район, поселкалардың барлығына рахметімізді алғысымызды айтамыз. Көктемгі тасқыннан Мұстафин ауылында 670 отбасы есеңгіреп қалған болатын. Оның 200-ге жуығы баспанасыз қалды. 6 бірдей мердігер компаниядан 130 адам жұмылдырылған. Аса тездік пен ұйымшылдықтың арқасында мамыр айында басталған құрылыс жұмыстары күз басталмай аяқталыпты. 7-еуі Сартеу ауылында, 5-еуі Садовый ауыл мекенінде. Құрылысты бастағанымыз мамыр айында бастадық. Мамыр айының 4-інде өз қаражатымызбен. Сол енді мынау жерлестеріміз зардап шеккеннен кейін су апатынан бірінші тұрғыда соларға көмек, адамгершілік тұрғыдағы социалдық көмек қаражат тамыз айында тек қана бөлінді. Тамыз айына дейін 4 үй бердік осы Нұра ауданында. Мұстафин ауылында тағы 53 отбасы құжатсыз және атына аударылмаған үйлер үшін көп қиындыққа тап болған еді. Олардың мұңы тек демеушілердің қолдауымен табылар еді. Бірақ үкімет құжатсыздарға да бюджеттен қаржы бөліп, қалаған жерінен дайын баспана сатып әперіпті. Гүлназ Емірханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар ауыл шаруашылық өнімдерін арзан бағамен сатып алуға мүмкіндік алды. Өткен сенбіде ауыл берекенің кезекті жәрмеңкесі көпшіліктің көңілінен шықты. Онда ет, сүт өнімдерімен қатар көкөністер нарықтағы құнынан арзан бағамен сатылды. Олимпийский көшесіне ағылған жұрттың санына шек жоқ. Күн райының құбылуына қарамастан тұрғындар өнімдерді молынан алып, облысымыздың әр ауданынан келген кәсіпкерлер өз тауарларын арзан бағамен болса да көптеп өткізіп жатқанына риза. Күшті өтіп жатыр, жақсы өтіп жатыр. Көп еті кіп, сыр еті, қой еті, жылқы еті, өткіземіз деп ойлаймыз. Ет өтіп жатыр, енді жақсы бұйырғаны болып жатыр. Біз жылына 4 тонна, 5 тонна ет өткіземіз, осы жәрмеңкеге келеміз. Осы мен 8 жыл кеп тұрмын. Тұрғындардың басым көпшілігі ет, сүт, балық, көкөніс өнімдерін сатып алды. Олар мұндағы бағалардың дүкен бағасынан әлдеқайда төмен екендігіне қуанышты. Сол себепті өткізіліп жатқан жәрмеңкеден қалмай келгендерін айтады. Жәрмеңкелері жақсы, бағалары айтарлықтай. Рахмет айтамыз жақындықсілік. Жәрмеңке өте жақсы. Сол келіп, әртүрлі тамақтарды алып жатырмыз. Осында ылғи болса, өте тамаша болады. Жақсы. Жақсы. Бүгін скидка жақсы. Олады, базар ұнады. Жақсы, рахмет.
Ауыл шаруашылық жәрменкесі аясында тауарлар нарықтағы құннан 15-20 пайыз арзан бағамен жіберілді. Осы сенбіде 69 тонна ет, 12 тонна сүт, 295 тонна көкөніс өнімдері сатылды. Ал ағымдағы маусымның соңғы жәрменкесі 28 қараша күні өтетін болады. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер қаласы ең әдемі аруды таңдады. Бұл жолғы қыздың сыртқы сымбатына қарап, сынайтын байқау Қарағанды аруы 2015 деп аталды. Арқанның сұлуларын қосқан шараны біздің түсірілім тобымызда тамашалап қайтты. Қарағандылық Жазира Сәкенова небәрі 16 жаста. Қарағанды аруы 2015 байқауына бірнеше ай бойы дайындалған ару 22 қарсыласынан озып түсуді көздеп отыр, бірақ қобалжып тұрғанында жасырмады. На самом деле подготовка была очень долгая. Өте қобалжып тұрмын. Байқауға 2 ай дайындалсам да қорқып тұрмын. Бірақ бұйырғаны болар. Өзге қатысушыларға сәттілік тілеймін. Бұрынғыдай емес, биыл гауһар тәжді тағуға үмітті қыздар саны еселенген. Қарағанды аруы 2015 байқауының іріктеу кезеңінен озып шыққан 22 қыз қатысты. Бірақ байқауда ақтық сынға шыққан қатысушылардың ішінде жеңіске бір қадам жете алмай қалған арулар да болды. Биылғы жылдың хас сұлуын таңдау қазылар алқасына жүктеліпті. Сөйтіп көп ұзамай ең әдемі қарағандылық қыздың есімі де белгілі болды. Мисс Караганда 2015 Ренада. Барлық қатысушыларға қатаң талап қойылды. Сондықтан осы сахнада тұрғандарды ең мықты үздік деп айтуға әбден болады. Бағалы тастармен көмкерілген тәжбен Қарағанды аруы атағы Рената Нұрғазинаға бұйырды. Қарағанды мемлекеттік университетінің бірінші курс студенті биолог мамандығын меңгеріп жатыр екен. Нет, я честно говоря, я в шоке, что я победила. Это большой сюрприз. Ну, я потому что считала то, что все конкурсантки достойные, все красивые, и я, честно говоря, думала, что мои шансы не такие высокие. Я буду делать все, что возможно от меня для конкурса «Мисс Казахстан». Приложу все свои усилия. Қарағанды аруы 2015 атанған Рената Нұрғазина кеншілер қаласының намысын енді республика көлемінде қорғамақ. Ал байқаудың өзге жеңімпаздарына келер болсақ, биылғы бірінші вице-мисы титулын Татьяна Корнилова иеленді. Мейрамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрылыс индустриясы мен өндіріс ардагері Михаил Декала 80 жасқа толды. Бүгін Қарағанды құрылыс конструкциясы еңбек ұжымымен бірге ардагерді мерейлі мерекесімен қалалық мәслихат депутаттары да құттықтады. 80-нің сеңгіріне шыққан қария келген қонақтарды денсаулығым әлі де тың деп әзілмен қарсы алды. Сексенге толған Михаил Декала өзінің біраз ғұмырын Қарағандының өндіріс ошақтарында қызмет етуге арнаған. Құттықтауға келген ұжым мереке есімен бірге оның еңбек еткен жылдарын ыстық ықыласпен еске алды. Қазіргі Қарағанды құрылыс конструкциясы зауытында Михаил Декала 60 жылдық еңбек өтілінің біраз жылын арнаған. Уақыт өте келе өндіріс ошағының атауы өзгерсе де зауыт басшылығы мен жұмысшылары қарт маманның ақыл кеңестеріне әлі күнге дейін жүгінеді. Бүгінгі күнге дейін жұмыс істеп келе жатқан зауытқа мерейтой иесінің сіңірген еңбегі ерекше. Міне, Михаил Федорович, сіздің индустрия енді ғана аяқтан тік тұрып келе жатқан кезінде өзіңізді осы салаға арнағаныңыз батыл қадам болды. Бұл кісі өзінің алғашқы еңбек жолын Қарағанды нерут зауытында шебер болып бастаған, кейіннен зауыт директоры болды. Одан кейін біздің зауытымызға директор болып келді. Міне, біз 32 жыл бойы бірге жұмыс істеп келеміз. Мұндай 80 жасқа толған мерейтойды мен құр жібергім келмейді. Көп жылдар бұрын біз сіздің 60 жасқа толған мерейтойыңызбен құттықтаған болатынбыз. Ол кезде қазіргіден де жас едіңіз. Бірақ қазір өңіңіз жас. Сізге ешкім де 80 жасты бермейді. Сіздің келуіңізбен зауыт биік белестерге көтерілді, үлкен жетістіктерге жетті. Ауыл шаруашылығын қолдауға қажетті, үй құрылысына қажетті ірі панель шығаратын цех ашылды. Өткен ғасырдың 90-шы жылдары ортасында Михаил Декала облыстық мәслихаттың бірінші шақырылымында депутат болған. Олардың қатарында қарағандылық әріптестері ардагер Сұлтан Досмағамбетов, қоғам қайраткері Дмитрий Бойко, Исидор Борчашвили, Марат Жахин және басқа да танымал тұлғалар болған.
бытность депутатом вы искренне и сіз халық қалаулысы ретінде өзіңіздің сайлаушыларыңыздың көзқарасын қолдадыңыз. Бүгін міне 80 жылдық мерейтойыңызды тойлап жатырсыз. Біз сізге мол бақыт, таусылмас шабыт жақындарыңыз бен әріптестеріңіздің ортасында ұзақта бақыт ғұмыр тілейміз. Сізге деген құрмет пен Қарағанды қалалық мәслихаты. Я желаю всем дожить до моего юбилея. Мен барлықтарыңызға осындай жасқа жетулеріңізге және жас көрінулеріңізге тілектеспін. Мен сәл ақсаңдаймын, бірақ ол ештеңе емес. Негізінен мен жүйрікпін. Меруерт Балкеева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дүниежүзілік қант диабетімен күрес Қарағанды қаласында да аталып өтуде. Статистикалық мәліметтер бойынша әлемде 18-ден асқан ересектердің 9% осы дертке шалдыққан. Шара аясында орталық әмбебап дүкенде акция өткізілді. Сауда орнына келген қала тұрғындарына аталмыш дерттің алдын алу шаралары насихатталды. Тегін медициналық қызмет көрсетілді. Орталық әмбебап дүкенде мамандар күні бойы халықпен жұмыс атқарды. Келген жандарға қант диабетімен күресу, ауруды болдырмау шаралары айтылды. Олардың қан құрамы, қанты тексеріліп, сараптамалық жұмыстар жасалды. Дәрігерлер ауру қаупі бар қаралушыларға қандай дәрілік препараттар пайдалану керектігін және емделу жолдарын түсіндірді. Қант диабетінің ауруының алдын алу барысында адам өзінің салмағын тұрақты түрде ұстауы керек. Дене салмағын үнемі бақылап отыру керек. Содан кейін адамның дұрыс тамақтануының маңызы зор. Зиянды әдеттердің алдын алу керек, темекі шекпеу керек, осылардың барлығы қант диабетінің алдын алу шаралары болып табылады. 2014 жылғы есеп бойынша Қазақстанда 100 мың адамға шаққанда 160-тан астамында осы аурудың белгілері анықталған. Аурудың алғашқы белгілерінде адамның тынысы тарылып, шөлі қысып, әлсіздік пайда болады. Қант диабеті бар деп күдіктенгендер кез келген емханада учаскелік дәрігерден тексерілуге болады. Аурудың алдын алуға байланысты қарашаның 16-сы күні қалалық емханаларда ашық есік күні өткізіліп, эндокринолог, терапевт сияқты мамандар көпшілікті тегін қабылдады. Әлемде қант диабеті, жүрек талма және қатерлі ісік ауруларынан кейінгі 3-ші орында тұр. Дерттің асқынған түрі мүгедектікке немесе адам өліміне дейін жеткізуі мүмкін. Бұл ауруға тұқым қуалаушылық пен қоршаған ортаның экологиясы да әсер етеді. Диабеттен ауырып дүниеден қайтқандардың 80% күнделікті табысының аз, дәрі алуға қаржысы жетіспеу салдардан болады екен. Жаңабек Наров, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Демалыс күндері Қарағанды облыстық мешітінің ұйымдастыруымен шағын футболдан жарыс өтті. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бастамасымен өткізілген жолдастық кездесуге мешіт жамағатынан құралған командалар қатысты. Ал доп додасының жеңімпаздарына жарыс кубогы мен Құран Кәрім сыйға берілді. Дін өкілдерінің ұйымдастыруымен өткен шараға жастардан құралған 14 команда қатысуға өтініш білдіріпті. Солардың бірі мешіт қызметкерлерінен құралған Ихсан тобы. Мұндағыларда өз шама-шарқын байқауға келген. Басты мақсат жастарымыздың басын қосып, салауатты өмір салтын насихаттау дейді олар. Бұл енді басты мақсат жеңу емес, жалпы осы жастардың арасындағы ынтымақтықты, бағанадай дін мен дәстүр болса, исламда басқа неге жат ағымдарға кетпеу мақсатында осы. Шағын футболдан жолдастық жарыстар еліміздің барлық өңірлерінде өткізіліп жатқан көрінеді. Бұл бастама Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Ержан Қажы Малғажылының ұсынысы болған. Мешіт басшылығы алдағы уақытта әртүрлі дін өкілдері арасында да спорттық шаралар өткізбек ниетте. Жаңағы жастар сондай бас қосып бірігіп жатса, ол ертең әлбетте ел болашағына үлкен үлесін қосады деп сондай үлкен сенімдеміз. Аймағымызда мұндай жарыс алғаш ұйымдастырылып отырған жоқ. Бұған дейінде спорттың бірнеше түрінен сайыс өткізілген. Жарыс қорытындысы бойынша бас жүлден иемденген командаға кубок берілсе, жүлделі орындарды бөліскендерге араб елінен әкелінген Құран кітап сыйға тартылды. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.